Солтүстік Қазақстан облысының Семипалатная ауылында тасқыннан зардап шеккен отбасы баспаналы болды. Табиғи апат салдарынан Фазыловтар үйінен айырылып туған туыстарының шаңырағын паналауға мәжбүр болған. Жаңа қоныс иелерін әріптесім Эльмира Каленова құттықтап қайтты. Столько сил было тоже в него вложено. Ремонт, все, а теперь что от него что осталось? Татьяна Фазылова 6 жыл тұрған шаңырағын қимайды. Дәл осы үйде 14 жыл күткен сәби дүниеге келген. Баспанасын су басқанда ең алдымен баласы үшін алаңдағанын айтады. Бір ай туыстарын үйін паналаған отбасы өз шаңырағының кілтін алды. Для сына будет как бы больше места. Жаңа үйіміз ескісінен үлкенірек, балам асыр салып ойнай алады. Қазір көктемгі егіс науқаны жүріп жатыр. Жолдасым жұмыста. Қолы босаған кезде жиһаз аламыз. Кішкентай баламен далада қалғанда қатты уайымдадым. Осы үйді бізге беруге атсалысқан азаматтарға алғысым шексіз. Семипалатная ауылында 100 шаңырақ түтін түтетіп отыр. Тасқын кезінде 12 үйге су кірді. Жауапты органдар жоғарыда бүлінген ғимараттарды жөндеу жұмысын бастайды. Социальная помощь кісілерге беріп атыр, жүзермерке алды, техобследование үйлерді істелінді, оценка имущества үйлерді істелінді, сол кәрі результаттарын күтіп отырмыз. Ақшаларын бергесін, кісілер өздерінің үйлеріне келіп, ремонттарын жасайды. Облыс бойынша 4000-ға жоқ баспананы су басты. 16 үй тексеріліп, оның 300-ге жоғы тұруға жарамсыз деп танылды. Петропавлдың Солнечный 2 кентінде тасқыннан зардап шеккен отбасыларға арналған 500 үй салынып жатыр. Безотрывно участвуем в строительном процессе. Біз үй салу процессіне үздіксіз қатысамыз. Құрылыстың сапалы жүргізілуін қадағалаймыз. Мәселен, іргетас қалау, қабырға көтеру, үйдің шатырын жабусынды барлық жұмысты жеке-жеке қабылдап, акт толтырамыз. Жаңа үйлердің құрылысын Каспи банк және Қазақмыс компанияларымен Қазақстан халқына қоры қаржыландырады. Әкімдік өкілдерінің айтуынша, тамыз айының соңына дейін 500 баспана өз иелеріне табысталады. Эльмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан, ұлттық арнасы, Солтүстік Қазақстан.